Ел жаңалықтарына ойысайық. Алматы облысындағы Книжевский қоймасын су жарып кетті. Қоймадан аққан су Мыңбаев пен Қасымбек ауылдарын жалғайтын тас жолға жетіп, көлік қозғалысына кедергі келтіргенмен зардап шеккендер жоқ. Қазір апат болған аймақтан әріптесім Алмас Сәдуақас тікелей эфир арқылы жағдайды баяндауға дайын. Алмас, қайырлы күн. Су қоймасының бұзылуына не себеп болған екен? Ассаламу алейкум, армыз құрметті көрермен. Су қоймасының негізгі жарықшақ пайда болуына ең бірінші біз енді әрине күн райын себеп болды деп сондай болжам бар әрине. Бірақ дегенмен де бұл су қоймасы 2004 жылы да осы жақтағы су толық ағып кеткен еді. Одан кейін осыдан 3-4 жыл бұрын бұл су қоймасын қайта жөндеу жұмыстары басталған болатын. Әрине ол жұмыстардың қаншалықты ойдағы дәт қарылған ол мамандар анықтай жатады. Бірақ дегенмен де біз бір нәрсе айта кетейік. Кеше осы Алматы маңындағы ауа райы түске дейін -7-ні көрсетсе, ал түстің күрт жылып кеткен болатын. Әрине осындай күн күрт жылған кезде сел жүретін кездер болады. Қазіргі уақытта су қоймадағы жағдай қалыпты. Секундына мамандардың айтуы бойынша 37 текше метр су ағып жатыр. Енді қазір Мыңбаев пен Қасымбек ауылдарындағы жолда қозғалыс қалпына келтірді. Дегенмен де полиция бақылауы, тәртіп сақшылары, төтенше жағдай қызметкері және Жамбыл ауданы әкімдігінің мамандары, басшылары да осы жерде жағдайды қадағалап жүр. Әрине ешқандай зардап шеккендер жоқ абырой болғанда. Дегенмен де енді су қазір Қарғалы өзеніне ағып, ары қарай күрті су қоймасына ағып жатқанын айта кетейік. Қазір біздің қасымызда Алматы облысы Жамбыл ауданы әкімінің орынбасары Ағниет Туматаев мырза тұр. Ағниет, енді мына оқиға қалай болды, қандай енді шаралар қолға алып жатсыздар, осы жөнінде айтып өтсеңіз. Кеше түнгі 11:00-де хабар түсті. Мыңбаев ауылдық округінің аумағындағы Книжевский су қоймасында жарықшақ пайда болды. Су тасып жатыр деген. Бұл айта кететін жағдай, бұл су қоймасының сыйымдылығы 4.470.000 кубті құрайды. Ол 50%-ға толтырылған болған. Ол осы бойынша барлық тиісті мекемелер осы жақта жиналды, келді, барлығы тәртіп шаралары күшейтілді. Ауылды жаңағы ауыл жұртшылығына, тұрғындарға ешқандай қауіп болған жоқ. Су қазір су деңгейі өзіңіз көріп отырғандай су деңгейі түсті, жағдай қалыпты. Мыңбаев ауылы менен Алматыға шығатын жол бойында қазір жол жүру қалпына келтірілді. Ол таңғы сағат 7-ден бастап қалпына келтірілді. Қазір ешқандай қауіп қатер жоқ. Бұл су қоймасы арқылы жалпы шаруа қожалықтары, бау бақша, егін суарылады, осылай емес пе? Осы жөнінде айтып өтсеңіз, енді қашан қалпына келтірілді екен, арнайы бір комиссия құрылатын шығар? Иә, бұл су қоймасы 300 гектардан астам жерлерді суғаруға арналған, суландыруға арналған. Жалпы бұл су қоймасы осы бағытта жұмыс жасап жатыр. Енді қалпына келтіру мердігер мекеменің жаңағы кепілдік мерзімі бар, 2 жылдық. Осы аясында, осы кепілдік негізінде су қоймасы қайта қалпына келтіріледі. Бәрекелді, рахмет сізге. Демек, бұл су қоймасындағы жарық шақты мердігер мекеме қалпына келтіруді өз мойнына алады деген сөз әрине. Құрметті көрермен, бізде осындай ақпарат. Сөз кезегі өздеріңізде. Әріптестер. Алмас, менде мындай сұрақ бар. Жалпы бұл су қоймасы бұрын апат болды ма, бұл су қоймасында? Қашан салынған? Айта кетейік, 2004 жылы шамасы дәл осы жердегі бұл су қойма ол кезде жаңағы лауазымды тұлға айтып өткендей, бұл осы жақта су жиналатын. Осы жақта жиналған сумен етектегі егістік алқаптар, жайылымды жерлерге су жеткізілетін болған. Әрине 2004-2005 жылдарда осы тұста жарықшақ пайда болған, содан бері бұл су қоймасында су жиналмаған еді. Жоғарыда айтып өткеніміздей, бұл су қоймасы осыдан 4 жыл бұрын қайтадан қолға алынды, құрылыс жұмыстары жүргізілді, жан жағы бекітілді. Енді құрылыс жұмыстары енді әлі де жалғасады деген ойдамыз. Осындай ақпарат бізде. Рахмет. Қадірменді көрермен, Алматы облысындағы су қоймасының жарылуы туралы ақпарат берген әріптесім Алмас Сәдуақас болатын.